Apple әлемдегі ең танымал және ең қымбат компаниялардың бірі. Apple шығарған заттардың бағасы өте қымбат болғанымен сол әлемде хит болады. Бүгінгі видеода біз Apple шығарған сәтсіз тауарларды көрсетеміз. Бұл iPhone 5. Apple-дің тарихтағы ең танымал және ең сәтсіз смартфоны. Қазіргі кезде бұл дизайндағы смартфонды бәрі таниды. Бірақ бұл смартфонға 2012 жылы бәрі жек көрінішпен қарады. Бұл смартфонның ең басты кемшілігі смартфонның бояуы нашар жасалды. Яғни смартфонның шеткі жақтаулары тез сырылды. Және бұл смартфонда Siri қосымшасы нашар жұмыс істеді. Қорытындысына келгенде iPhone 5 Apple-дің ең нашар смартфоны атанды. Кезінде Apple-дің ресми дүкеніне барып қандай да бір техниканы сатып алғанда, оны Apple-дің логотипі бар нашар пакетке салып беретін. Көптеген сатып алушылар бұған шағымданды. Мұндай пакетке техника емес көкөніс салған тиімді дегенді естіген Apple, қағаздан жасалған пакеттерді шығара бастады. Apple 2015 жылы шығарған компьютер тышқаны мен қуат көзіне тығылып тұрған кезінде қолдану мүмкін емес еді. Себебі оның қуаттайтын тесігі қолайсыз жерде орналасты. Сол себепті ол қуат көзіне қосылып тұрғанда қолданушы онымен қолдана алмады. Кейбір қолданушылар Apple-ға осы тышқанды ойлап тапқан инженерді жұмыстан шығаруды ұсынды. Apple Newton. Бұл қалтаға арналған дербес компьютер. Бұны қазіргі iPad-тың 1993 жылы шыққан атасы десек те болады. Осы техниканы Apple Steve Jobs шығарған болатын. Бұл инновациялық өнім болғандықтан бұның қымбат бағасы мен қолжазба енгізудегі кемшілігі бұл техниканы танымал қылмады. Apple Pip-Pip. Бұл 1995 жылы Apple шығарған алғашқы және соңғы ойын приставкасы. Бұл приставканы Bandai компаниясы Apple-дің лицензиясымен шығарды. Приставка сол кездері PlayStation және Sega сияқты басқа ойын приставкалармен бәсекелес болуға болатын еді. Бірақ приставка $600 тұрғандықтан және мықтылығы жағынан басқа приставкалардан қалып қоятын. Pip-Pip приставкасын ешкім программамен қамтамасыз етпеді. Нәтижесінде приставканы шектеумен Жапония және ақш-та шығарғандықтан оны бәрі ұмытып та кетті. iPod Shuffle. Бұл Apple шығарған бағасы қолайлы, сапасы өте жақсы музыкалық плеер. Бұл плеердің ең танымал нұсқаларында кнопкалары болады. Бірақ та Apple плеерді тиімді қыламын деп плеердің кнопкасы нұсқасын шығарды. Бұны қолдану үшін жай ғана құлаққап керек болатын. Яғни келесі өлеңге өту үшін құлаққаптың батырмасын 2 рет басып, ал өлеңді айналдыру үшін 1 рет басып ұстап тұру керек болатын. Алдыңғы өлеңге өту үшін 2 рет басып 6 секундтай басып тұру керек болатын. Apple-дің тиімді қыламын деген қарапайым құрылғысы қолдануға өте қиын болды.